Бүгінде Қазақстанда білім берудің жаңа жүйесі еңсесін тіктеп келеді. Ондағы мақсат – елім дейтін ұл мен қыз тәрбиелеп, жоғары деңгейде сыни ойлай білетін рухани бай өз ісінің мамандарын дайындау. Ал ол үшін жастарға өзін барша елге паш етіп, армандарын жүзеге асыруға мүмкіндікте беріліп отыр. Елімізде ең алғаш рет көптің ішінен кіл мықтылар сынға түсетін жастар жобаларының «Менің арманым» атты ұлттық байқауы бастау алды. Интеллектуалдық шоуға қатысу үшін республиканың түпкір-түпкірінен жіберілген өтінімдер 3w.meningarmanim.kz сайтында қабылданды. Солардың ішінен іріктеліп алынған 64 қатысушы өзара бақ сынап, 5 миллион теңгені қанжығасына байлаймыз деген мақсатпен Астанаға келді. Ал елордаға үміт арқалап жеткен жастардың жобаларына әділ қазылар алқасы баға береді. Оның құрамына кіргендер: Айгүл Мүкей, тележүргізуші, журналист, Шабыт Қазақ ұлттық өнер университеті, режиссура және теледидар кафедрасының доценті. Ерсін Көккөзов, Алатау инновациялық технологиялар паркі, арнайы экономикалық аймақ инновациялық компаниялар қауымдастығының вице-президенті. Қанат Әуесбай, журналист, публицист, болашақ бағдарламасының түлегі. Нұржан Темірғалиев, кәсіпкер және инвестиция бойынша маман, болашақ бағдарламасының түлегі. Бауыржан Ирешев, экономика ғылымдарының докторы, ұлттық ғылым академиясының академигі, Принц 2 және Ирма Левел А бойынша Қазақстанның сертификатталған жобалық менеджері. Жобаға Қазақстанның осы республиканың мықты деген оқушылары, студенттері қатысып жатыр. Бұл конкурс бізге оңай соқпайтын сияқты. Ақмарал Бақытова 18 жаста, Алматы қаласы Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің студенті. Елбасымыздың болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласын тірек ретінде ала отырып, менің ұсынып отырған жобам онлайн химия мектебі. Жалпы бұл жобаның басты мақсаты осы сапалы білімді барлығына бірдей қолжетімді ету. Енді елімізде оқу процесі 2020 жылға қарай ағылшын тіліне көшеді деп жатырмыз. Сол уақытта химия пәні негізін қазақ тілінде және қазақша терминдер түсіне алмаған оқушыларға қиын болары сөзсіз. Ал біз білеміз, ауылдарда, аудандарда пәннен жақсы маман табу да оңай емес. Және екіншіден химия саласы болашақ 100 мамандықтың ішіне кіреді. Және Назарбаев зияткерлік мектептерінде химия биология бағытының болуы да жай сәйкестік емес. Сондықтан еліміз үшін химия пәнінен білім беру, болашақ мықты химиктерді дайындау ең маңызды мәселе болып тұр. Енді мен өзім химия факультетінің студентімін, химия пәнінен облыстық, республикалық олимпиадаларға қатыстым, жүлдегер болдым. Және бұл жобаны мен 2015 жылы бастадым, яғни 10 сынып оқып жүрген кезінде. Алғашында әлеуметтік желілерден топ ашып, сол топқа химиктерді тартумен айналыстым. Содан кейін енді жалпы онлайн оқу туралы айтатын болсам, онлайн оқу бұл білім беру дәрежесін жақсартатын кішігірім инструмент. Онлайн оқудың ерекшеліктері ол жерде әр тыңдаушы өзіне қажетті сапалы білімді ең алдымен ыңғайлы форматта және ыңғайлы жерде, ең бастысы ыңғайлы уақытта алады. Енді ол қалай деген сұрақ туындауы мүмкін. Ол мысалға әр тыңдаушы оқытушымен жел арқылы байланыста болады, сабақтар тікелей эфирге шығу мүмкіндігі бар, вебинар бөлмелерінде өтеді. Және оқытушы ұсынған материалдар, виртуал тақтаға жазылған ақпарат, есептері оқушының экранынан шығып тұрады. Және оқытушыда микрофон жұмыс істейді, егер оқушы түсінбей қалған жағдайда оқытушыға тікелей чат арқылы жаза алады. Демек ойлап қарасақ, онлайн оқудың дәстүрлі оқудан артықшылығы болмаса еш кемшілігі жоқ. Және бұл мектептің оқушылары өздерінің деңгейлеріне байланысты авторлық курстарды авторлық әдісімен бағдарламамен өте алады. Және тағы бір ерекшелік, бұл мектептегі оқушылар мақсат қоя білуді, жоспар бойынша нәтижеге жетуді үйренеді. Демек болашақта бәсекеге қабілетті болатын жастар тәрбиеленіп шығады десек те болады. Енді қазіргі уақытта осы жобамның, яғни онлайн мектебінің ресми сайты және мобильді қосымшасы ойластырылып жатыр. Алдағы уақытта басқа да пәндер бойынша осы мықты студенттерді жобаға тартып, толыққанды барлық пәннен білім беретін онлайн мектептің негізін қаласам ба деймін. Және бұл Қазақстанда онлайн курстар болғанымен онлайн мектептің аналогы жоқ. Менің мақсатым осы алғашқы онлайн мектептің негізін қалау. Ақмарал, көп рахмет, жоба маған өте ұнады. Осындай онлайн трансляцияларды өзімде
кезінде жан-жақты ұйымдастырған бірден сауалым бар. Осы онлайн курстар тегін негізде бола ма, әлде ақылы бола ма? Екінші сұрағым, адамдарды қалай жинайсыз? Менде өзімде жаңа айтқандай ВКонтакте әлеуметтік желім бар. Онда 7000-дай химия қызығушы, яғни болашақ химиктер жиналған, және YouTube канал бар. Ол YouTube каналда жаңағы тегін доступтағы видео сабақтар, есептердің шешулері тегін доступта болады. Ал жалпы былай авторлық курстар ақыл түрде өтеді. Ақыл түрде. Жақсы. Қазір Ақмарал, қазір көп қой дистанциондық білім беру. Сіздің айырмашылық қандай? Өзіңіздің? Аха. Мысалға енді онлайн курстар елімізде енді түрлі бағытта шынымен де көп, бірақ... Жоқ, әлем бойынша да көп, әлем бойынша да көп, бірақ енді ең маңызды осы жерде қазақ тілі болып тұр. Қазақ тілі. Ауылдарда, аймақтарда, мысалы, маман жоқ, сондықтан маған жазып жатады, мысалы, мұғалім қайдан табам, қалай оқысам болады деген сияқты. Ең басты плюс соларға, мысалға, пайдалы. Ауылға жібересіз да оны, көп сабақтарда ауылдың мектебіне жібересіз. Көбіне, иә, маман жетіспейтін жақтарға. Маман жетпейді. Сонда ол, неге, ол қандай курс мектеп оқушыларға? Мектеп оқушыларына. Арналған. Сонда 10-шы кластың курсы ма, 11-шы кластың курсы ма, ол қандай, немесе емтиханға дайындау ма, қандай курс ол химияның? Ол енді химиядан оқып бастаған, мысалы, бұл 7-ші сыныптан оқып бастап жатыр, барлық 11-ші сыныпқа дейін қамтылады. Мысалы, егер әр оқушы өзінің жеке деңгейіне байланысты курстарды өте береді. Және ол жақта ұбытыға дайындықта, кітап тестерге дайындықта барлығы қарастырылған. Тек қана химия бәрі. Тек қана химия, енді болашақта осы студенттерді тартқым келеді жобаға. Себебі жастар, енді инновациялық технологиялар болғандықтан, жастардың тілін түсінеді, сондықтан жастарды оқытқан қалаймын онлайн болғандықтан. Сонда бір республикалық бір клубты ұйымдастырмайсыз ба? Жас химик деген бір. Енді ол болашақта, мен ойымша болашақта болатын шығар. Ақмарал, сізді тағы қосымша адамдар бола ма, әлде бар ма қазірдің өзінде? Мысалы, бір жалғыз өзіңіз бүкіл Қазақстанның оқушыларына оқыта алмайсыз ғой? Жалғыз өзім қазір, мысалға, ВКонтакте әлеуметтік желісінде тобым бар. Мен сабақ бермей айналсам, және топта редактор бар. Ол да химия саласының студенті, Орал қаласында оқиды. Альфия деген есімді қыз, ол сол топтың не контентімен айналысады. Жоқ, онлайн курстарды оқытқанда бірнеше оқытушы болу керек, бірнеше дәріскер болу керек. Енді алдағы уақытта қазір химия пәнінен тек өзім сабақ беріп жатамын. Онлайн өзі оқыса, ол таратып жібереді ғой бір жаққа. Мен түсінгенім бойынша, да, дұрыс па? Иә, енді бүкіл неге тарайды. Мысалға оқушылар онлайн сабаққа қатыса алмаған жағдайда да ол жазып алады да, оны достық қылады оған. Проект интеллектуальный, проект образовательный. Тем более, что, ну, социальный, да, и вопрос это для сельских, где нехватка учителей квалифицированных, доступ к этим знаниям. Плюс, ну, она пропагандирует знания химии. Это химия. Вот, что такое нанотехнология? Это колодная химия. Поэтому молодец, я что могу сказать. И здесь еще мне что нравится, это когда она выбрала только один предмет, тем самым это некая элитарность. Да. Я не иду просто в какую-то, что преподают все, абсолютно все, да. Здесь химия, значит, я могу надеяться на уровень знаний какой-то, да? Да, да. Определенно высокий. Программа защищена авторская? Авторлық бағдарлама. Бірақ қазір сол авторлық бағдарлама бойынша өзім кітап жазып жатырмын. Енді ол 2018-дің қаңтар айында басылып шығу керек. Содан кейін уже авторлық бағдарлама қорғалады. Аш қарынға қанша жұмыртқа жеуге болады? Бір жұмыртқа. Себебі келесі жұмыртқа уже аш қарынға болмайды. Дұрыс. Аю екі аяқпен тұрған кезде оның салмағы 200 келі. Ал егер төрт аяқпен тұрса, салмағы қанша болады? 200 келі, салмағы өзгермейді. Жауабыңыз дұрыс. Дұрыс, молодец. Молодец. Жақсы. Ақмарал, көп рахмет. Цель – получить поддержку Министерства образования, показать всем, что наш проект достоин и действительно изменит мир.
Куаныш Утеу, 21 год, город Алматы. Студент Казахстанско-Британского технического университета. Моя мечта – это создание возможностей для молодого общества стремиться к знаниям и саморазвитию. Первым шагом к этой мечте будет создание платформы для проведения международных олимпиад по математике. Что это значит? Это означает, что будут проводиться олимпиады по математике и будет подготовка, собственно, подготовка к этим олимпиадам. Но не просто тесты или проверка ответов, а система будет проверять решение задачи и ход, правильность хода решения. Как вы видите, каждая новая строка решения будет создаваться на основе старых, которые получены до нее. Вы можете посмотреть, берется старая строка, к ней применяется теорема, система проверяет, все ли правильно, и создается новая строка. Все это будет происходить до тех пор, пока не будет достигнута цель. То есть абсолютно не важно, каким способом решается задача. Человек может придумать абсолютно новое решение, система будет проверять все логические переходы и достигнута ли цель. То есть это не просто проверка ответов. На основе этого инструмента мы создаем онлайн-школу подготовки к олимпиадам. Не только базовая школьная программа, но и более глубже. И сами олимпиады. К тому же это все будет еще и на казахском языке. И это будет основным инновационным моментом. Почему это будет работать? Потому что таких аналогов в мире еще нету. Вспомните все онлайн-проверки, все любые тесты, они все проверяют только ответ. Еще ни одна система в мире не может проверить решение задач. А у нас она проверяет решение задач. И мы планируем ее сделать не коммерческим, а социальным проектом, то есть все будет бесплатно. Все, что нужно, это просто заходить и обучаться. А какие плюсы от этого? Во-первых, все, кто находится в аулах или в разных регионах, будут иметь доступ обучаться на любом уровне математики. Даже в большинстве городов нету репетиторов или подготовительных центров. Только в Алмате и Астане. Даже если будут, они будут стоить хороших денег. А здесь, благодаря этому проекту, дети из детских домов наконец-то смогут подготовиться и соревноваться со всеми наравне. Хочу отметить, что в 2017 году была проведена самая престижная олимпиада по математике АИМО. И там участвовало более 100 стран. Но даже там все задачи, все решения проверяются вручную на бумаге. Қанша адамды қамти алады? Мысалы, бүкіл Қазақстаннан кіргенде оған қажетті сервер керек, мен қателеспесем. Бүкіл Қазақстанның жан-жағына адам кіргенде, ол сервер дұрыс істемей, сайтыңыз істен шығуы мүмкін. Осы жағы, енді ол техникалық сұрақ, бірақ өте маңызды. Ол өте қымбат нәрсе. Негізі ондай көп қымбат нәрсе емес. Ондай системалар уже біз жасағанбыз, ондай проектілеріміз уже бар. Негізгі соны ақша керек, тек сол затқа ғана ақша керек. Сайтты ұстап тұру үшін. Оған біз оқыл центрлардан, немесе университеттерден рекламаларын қойып, солардан пайдаланамыз. Мы создаем это не только для Казахстана, а мы хотим создавать международные олимпиады, потому что сейчас есть проблема, что для проведения международной олимпиады нужны большие деньги. Привозить из всех регионов, из всех стран участников, чтобы они проживали, это очень дорого. Поэтому максимум 5 международных олимпиад в год происходит. А благодаря этому можно проводить каждую неделю. Есть уже аналоги по программированию. Много больших сайтов, которые проводят онлайн-олимпиады по программированию. И там каждую неделю около 5000 участников. Математиков не меньше, чем программистов. Поэтому если мы создадим, то участников будет, я думаю, не меньше. Я думаю, что, возможно, на мой взгляд, я знаю, как мои там племянники очень часто принимают участие в олимпиадах. Бесконечные, мне кажется, олимпиады, в том числе и по математике. И если это будет проводиться в стенах школы, то это просто, ну, облегчит. Я думаю, что это экономия, да? Но в то же время, что вам мешает это сделать, Хуаныш? Вы же уже
И я немножко не увидел он как проект. Я понял, что у вас... Это у вас проект приложения или олимпиады сделать? Приложение – это программа. Это да. Сайт, веб-приложение? Да, сайт. Да. Или у вас проект сделать сайт, веб-приложение, да. Или собрать всех олимпиады и проводить онлайн. Ну, это вот как бы... Нет, олимпиады, все они... Все образование должны принять, так ведь? Олимпиады да. И без нас будут существовать. Ну, вот я мы просто хотим сделать, создать онлайн-платформу, где будет каждую неделю международная олимпиада. Да. А как ее создать? Мы для себя уже представили. Нам ничего не мешает. Мы уже половину создали. Да, и... да. Вот я о чем и говорю. Что... Через пару месяцев мы уже будем выпускать релиз. Мен жаңағы математиканы қазақша оқытамыз дегенге ғана айтқым келіп отыр енді. Қазір енді біздің білім министрлігінің ұстанымы бұл жаратылыстану пәндерін математика, химия, физиканы ағылшынша оқыту. Ал сіз қазақ тілінде оқытамыз. Ағылшынша вариант болады. Тағы да бірнеше тілдерде вариант жасаймыз. Қуаныш, вы сказали, что вы участвовали в ряде олимпиад, да. В том числе, наверное, на республике, международных, там, в том числе. А вы с ребятами, с которыми мы там познакомились, поддерживаете связи, контакты, какие-то, может да, быть, конечно. Совместные проекты, разработки? Ну, именно на самом деле очень много ребят, которые интересуются такими проектами. И они уже поддерживают меня и давали некоторые обещания, что будут использовать на своих уроках, в своих центрах. Вопрос большинство там... из них будут предлагать свои задачи на эти олимпиады. На Куаныш, қазір өте көп дистанционды олимпиадалар, әртүрлі бағыттағы. Сіздің олимпиадаңыз, онлайн олимпиадаңыз тегін бола ма, ақылы бола ма? Тегін бола. Сосын бітіргеннен кейін сертификаттар бересіздер ме? Сертификаттар тек ең үлкен, ең қиын олимпиадаларда солардың жеңімпаздарына ғана береміз. Негізі, егер үлкен проект болып жатса, кейбір компаниялар осы біздің проекттің жеңімпаздарын шақыруы мүмкін. Как может брошенное яйцо пролететь 3 метра и не разбиться? Оно упало в воду. Пролетело 3 метра, да. Но это не факт, что она еще долетела до Земли. Правильно. Да, совершенно правильно, верно. Совершенно верно. Понимаете. Оно летело больше, чем 3 метра, да? А. В течение этих 3 метров не разбилось. Его надо бросить таким образом. Угу. Кто ходит сидя? Нет, я не знаю. Ваш ход. Конем. Шахматист. Спасибо большое. Это был Куаныш Утеу из Алматы. Спасибо вам за ваш проект. И спасибо. До свидания. Молодец. Как чувствуешь себя? Чувствую себя так же, как и раньше. Бұл жобадан алған әсерім, жоба барысында көптеген қызықты жаңдай сабақтар болды. Бұл сабақтан пайдасы өте зор болды. Мен үшін халықтың алдында сөз сөйлеу қазіргі таңда оңай. Темірлан Шарбай, 20 жаста, Алматы қаласы, Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің студенті. Жобаның тақырыбы Ұлы Жібек жолын жаңғырту және сақтау. Ал енді Ұлы Жібек жолының кішігірім тарихынан өлетін болсақ, оның маңыздылығын аңғаруымыз қалды. Біздің заманымызға дейін 3-ші ғасырда сауда магистралі ретінде жол өзінің қызметін атқарса, 16-шы ғасырға дейін қызмет еткен болатын. Тек сауда магистралі емес, сонымен қатар дипломатиялық қарым-қатынастарды және батыс пен шығыс өркениетін мәдениетін тоғыстырған маңызды жолдардың бірі болған. Алайда осы Ұлы Жібек жолы бойында ешбір сапалы тамақтандыру орындарының және түнеу орындарының тіпті әжетханалардың болмауы қынжылтады. Сол себептен де менің жобам дәл осы мәселені шешуге бағытталған. Жобамның өзектілігі Ұлы Жібек жолы бойында әрбір 100 шақырым сайын тамақтандыру орны, яғни сапалы тамақтандыру орны, түнеу орындарын ашу бір стандартқа сай. Бастапқыда 55 адамды қарсылатын болады. Болашақта осы комплекс тұрақ деген атқа ие болады. Себебі өздеріңізге белгілі,
орыстарда постоялый двор болса, бізде тұрақ болады. Тұрақтың мағынасы да өте ерекше. Тура, тура жол, тұрақ деген сияқты. Міне, тағы да ерекшеліктерінің бірін айта кететін болсам, жергілікті халық жұмыспен қамтамасыз етіледі. Және де туризмді дамыту үшін орта ғасырлық қалашықтардан алыс емес жерде орналасады. Және де инновациялық болу үшін жел және де күн энергияларынан қуат алатын болады. Жалпы өзім туралы айта кететін болсам, дәл осы Ұлы Жібек жолына қызығушылығым 5-ші сыныптан басталған болатын. 5-ші сыныпта сол Ұлы Жібек жол тақырыбын оқып, сол қызығушылық маған осы жүрегіме енген болатын. Міне содан бастап Ұлы Жібек жолын зерттей бастадым. 10-ші сыныпта Қазақстанның беделді белгілі архитектор, археологтары Карл Молдахметович Байпаков, Арнабай Нұржанұлы секілді кісілермен жандай қазба жұмыстарына экспедицияға қатысып, Лан қалашығында 10 күн болып, өз қолыммен құбыраны алып қазған кезде қызығушылық туған болатын. Қаланың ішінде болады ма? Жолда, иә? Жолда болады. Орта ғасырлық қалашықтардың жанынан алыс емес болады. Себебі туризм дамыту үшін дәл тұрақтарды орта ғасырлық қалашықтардың қасына қойған стратегиялық тұрғыда өте жандай тиімді болады. Себебі объекттерді көру үшін жақын болады. Сонымен қатар қалаға қойдың мәні онша жоқ секілді. Себебі жолдың бойында біз жандай өз отбасымызбен келе жатқан кезде, балаларымызбен келе жатқан кезде бір тамақтанатын орын болмай қалатын кездер болады. Сол себептен де жолдың бойында болу керек. Темірлан, ондай программа бар ғой, Жібек жолы деген. Соның ішінде осы тұрақтарды да әл жер-жерлерде акиматтарға уже қойып қойды. Олар уже бизнесмендерді шақырды, жері бар кісі бар. Сол үшін қалай, сен оны қарастырдың ба, қарастырмадың ба? Мен зерттеулер туризмді оқып, енді зерттеулер жүргізгеніме байланысты, Қытайда біздің 400 миллион потенциалды туристеріміз бар. Ресейде 140 миллион адам бар, потенциалды 60 миллион адамымыз бар. Яғни біздің Қазақстан дәл Еуразияның жүрегінде орналасқан. Сол себептен де біздің потенциалды клиенттеріміз 500 миллионға дейін жетуі мүмкін. Сол себептен де оның артық болмайтындығы әрине түсінікті. Мемлекеттік программалармен сен қарастырдың ба өзің? Осы мемлекеттік бағдарламаларға өзіме жол табу үшін дәл осы жобадан бастағым келді. Сол себептен де менің Ұлы Жібек жолға байланысты басқа да идеяларым бар. Мысал үшін айта кететін болсам, орта ғасырлық қалашықтарды жаңғырту үшін оларды театралды постановкаларды енгізіп, кішігірім біздің балаларымыз, сабаққа баратын балаларды тек қана кітаптан оқымай, сол сияқты сол жерге барып өз көзімен көрсе. Соны көрсетпейсің ба? Мына басқа қызметті, басқа мүлдем басқа қызметке. Ең бірінші енді инфрақұрылымды дамытқаныңыз дұрыс қой. Суть проекта у него в другом же. Иә, ол кәдімгідей тамақты орны, асхана, мотель, әжетхана, душ. Ну, это все такое кәдімгі. Бірақ басқа нені, ана біздің қосымша бір приложение болса, бір виртуальная, дополненная реальность болса, бір театрлық, бір не там. Иә, театрлық постановкалар болады. Өйткені мен қазір актер достарымен жаңдай сөз барысында сөйлесіп, бәрін келістім. Өзім турларды ұйымдастырғаннан кейін, қазіргі өзімнің туристерім бар. Қазақ ұлттық университетіне оқығанға байланысты енді барлық адамдар туристер менікі. Былайша айтқанда универдегі. Қазір сіз сен бізге оны көрсеткен жоқсың. Егер басқа қызмет болса. Темірлан, енді әрдайым бір ерекшелігіне, өзгешелігіне қараймыз ғой. Мен әріптестерім айтып өтті, бұл туралы мемлекеттік бағдарлама да қабылданған, туған жер бағдарламасы бар, басқа да көптеген бағдарламалар бар. Экспоға байланысты болған. Экспоға да байланысты, бұл қазір негізі мемлекеттің жасалып жатқан нәрсесі. Ал мысалы, мен өз басым енді саған ұсыныс ретінде, мысалы өндірістік туризм дегенді естуің бар ма? Өндірістік туризм. Иә, естуім бар. Өндірістік туризм мысалы Байқоңырда түрлі ана шұрулардан қалған объекттер бар. Соларға мысалы туризмді ұйымдастырып, шетелден болсын өзіміздің ел азаматтарын апарып, түрлі турлар жасауға болады. Иә, мысалы үшін Чернобыльдегі секілді. Немесе Курчатовқа апаруға болады. Иә, иә. Семей полигонына жаңағыдай жарылыстар болған жерге апаруға болады. Оның бәрін қазіргі таңда ойластырып жатырмыз. Ол барлық жерде бар. Темірланнан басқа көбінесе турфирмалар қазір апарып жатыр туристерді. Иә, өте дұрыс айтасыз. Курчатовқа, Байқоңырға. Меніңше осы сенің жолың, Жібек жолы ол жақсы.
эти дестинации, туристические дестинации. Тарихи и мурагы. Да, они очень интересные, но нужно чем-то другим привлекать. Но я сейчас вот вижу это не как вот по сути там, что туристический маршрут или еще что-то, а вот то, что как инфраструктуре туристической, то, что у нее турак, да? Все одинаково, мы видим, что это система. Вопрос стоит именно стандарта. Да. Я думаю так, вот или, допустим, принять душ там или еще что-то. У нас любой придорожных таких стоянок много, но какой их уровень? Системы нет, какой да? их уровень? Там полотенца какие-то жеванные или еще что-то, постельное белье. Но если тут задан будет четкий стандарт, это вот замечательный проект становится. То есть часть инфраструктуры. Пятизвездочный. Требования высокие. Километр жаны шахрам. Лжбек жолы Қазақстанның жерінің үстімен өтеді екен. Яғни 2187 дегеніміз әрбір 100 шақырым салсақ 27 тұрақ болады. Ол Лжбек жолын салып болғаннан кейін біз Қазақстанның басқа жол тұраптарына дәл осындай тұрақтарды қойсақ, адамдардың көлікпен жүруі ыңғайлы болады. Дұрыс, дұрыс. Жарыста екінші болып келе жатқан шаңғышыдан озып кетсеңіз, сіз нешінші орынға ие боласыз? Әрине, екінші. Дұрыс. Бір картоп 15 минут піседі. Ал 5 картоп неше минутта дайын болады? Егер 5 картопты сол бір кастрюльге салсақ, әрине, сол 15 минутта піседі. Жауабыңыз дұрыс. Көп рахмет сізге. Всего лишь несколько дней назад я и представить себе не могла, что могу оказаться в кругу таких интеллектуалов и наисветлейших умов Казахстана. Я хочу набраться опыта, познакомиться с новыми людьми, то есть завести друзей. И, конечно же, я пришла за победу. Балнур Тажихан, 17 лет, город Сарыағаш, ученица Назарбаев интеллектуальной школы. Название моего проекта – «Хлорелла против глобального потепления». А хочу я начать с того, что на сегодняшний день в экономике Казахстана промышленные предприятия играют огромную роль, так как свыше 30% всего ВВП страны приходится именно на промышленные предприятия. То есть они делают огромный вклад в развитие экономики. Но это отрицательно влияет на здоровье граждан Казахстана и экологию. Так как вместе с отходами промышленных предприятий в атмосферу поступают СО2 и тяжелые металлы. А их излишняя концентрация может приводить к таким биохимическим негативным изменениям в ДНК человека. И именно из-за этого обостряются такие заболевания, как ацидоз, аллергия, а также это может привести и к раку. Для решения данной проблемы я хочу предложить вам хлореллу. Хлорелла – это микроводоросли, которые набирают популярность по всему миру из-за разнообразия вариантов ее использования. Хлорелла – это мощный антиоксидант, корм для сельскохозяйственных животных, а также может найти эффективное применение в качестве очистителя воздуха в районах с повышенной кислотностью. То есть посредством фотосинтеза, поглощая СО2, хлорелла будет выделять жизненно важный кислород, а тяжелые металлы будут создавать нужную питательную среду для роста микроводорослей. Также этот проект является самоокупаемым, а новизна в том, что в качестве фильтров мы будем применять исключительно натуральные и дешевые продукты. А в заключение хотелось бы сказать, что в процессе исследовательского проекта мне удалось выявить наилучший рецепт и порядок приготовления питательной среды для роста микроводорослей. А также мне удалось занять первое место в международном конкурсе по проектным работам EGEA Project Works. Благодарю за внимание. Вы море хлореллы хотите создать? Да, это можно и создать в специальных контейнерах. Угу. И
Я, находясь в воде, хлорелла очищает воздух? Очищает воздух, да. А как ее можно кушать в виде добавок, если в ней будет очень вредные вещества, она собирать будет? То есть, смотрите, тяжелые металлы, да. Если перейти к химии, у тяжелых металлов в D-орбитале незаполненная оболочка. То есть тяжелые металлы могут используются как катализатор. Они не войдут в состав самой хлореллы, а просто будут катализировать сам процесс фотосинтеза. Точно? И да, потому что вот в Японии, к примеру, многие едят водоросли. По исследованиям ученых, этих же водорослей росли в питательных средах, в которых была большая концентрация тяжелых металлов, как цинка, так и хрома. То есть вот я сейчас тоже ем хлореллу периодически. В виде добавки. Что, она тоже где-то там росла? Да, росла. Потому что тяжелые металлы нужны. Это питательная среда. А мы за нее такие деньги платим. Откуда вот этот материал хлорелла берется? Это привезете эти семена, да? Она везде есть. Привезут, посадят. Ну, в общем-то, это... Нет, я бы хотел вот услышать от участника. Можно еще раз? Откуда хлореллу вы возьмете? Вот вопрос к вам. К примеру, хлорелла у нас в Шымкенте есть река Кушкар-Ата. Ее можно найти там. Но для этого надо для начала провести исследование, то есть под микроскопом. Надо обнаружить хлореллу, а дальше обеспечить соду. Ее уже размножить, да? Да, можно. А когда я занималась этой работой, я купила хлореллу в Казгу за 2000 тенге. Я год использовала эту хлореллу, и она не погибает. А если погибает, можно предоставить достаточное количество СО2, и хлорелла оживает. А вы вот можете сказать, сколько нужно хлореллы для нейтрализации, ну, скажем, ну, вот тепловая электростанция стоит, скажем, вот, ну, в Алмате. ТЭЦ, сколько нужно хлореллы, чтобы снизить вот эти... вредный выброс. Да, уменьшить последствия от того выбросов этого ТЭЦ. Да, это же вообще... Пока что на данный момент точных расчетов я не имею, но разведением хлореллы я занималась в школьной лаборатории, где и проводились различные исследования по школьной программе, то есть выпускали различные газы. Это все понятно. Вот она может быть... Какой-нибудь расчет. Цена вопроса может быть очень колоссально высокой. То есть нужно будет много воды. О чем мы говорим вообще? Да. Очень много, опять расход энергии той же для того, чтобы сжигать это. Выращивать ее, поддерживать всю эту инфраструктуру. Надо же эту воду закачивать, там и выкачивать и так далее. Талдарак, жай өсімдіктердің осы хлореллодан. Хлорелланың жай өсімдіктер талдарақтан қандай артықшылығы бар? Мысалы, ол жай талдарақта өсімдіктер оларда көмір қышқыл газын сіңіреді. Және жаңағы таза ауаны тазартады. Мысалы, біреу айтуы мүмкін, неліктен біз хлорелланы жылы жайға немесе орманға жібермейміз деп. Ол болмайды, өйткені жаңағыда мен айтып отқандай ауыр металдар, шан, тозан, жаңағы зауыттан шығады ғой. Олар керісінше өсімдіктерге кері әсерін тигізеді. Ал жаңағы микробалдырға десе, олар керекті қоректік ортаны шығарып береді. Чем больше из нее берешь, тем больше становится. Что это? Возможно, когда землю копают, дыра, яма. Да. Правильно, молодец. А какое колесо не крутится при правом развороте? Левое. Заднее. Ну, наверное, мы не засчитаем, потому что два неправильных ответа варианта. Яму правильно. Яма правильно, я имею в виду про колесо. Запасное не крутится. Спасибо большое. Молодец. Молодец. Спасибо. Ну, я вам говорю, там.
я предлагаю вам рассмотреть практическую пользу, применимость каждой из ваших разработок, проектов, охват вашей аудитории. В частности, проект по проведению онлайн-олимпиад по математике, наверное, страдает от того, что он не дает возможность ребятам физически собираться в одном месте на несколько дней, устанавливать какие-то горизонтальные связи, в том числе межгосударственные, международные. И из-за этого тоже могут получаться какие-то большие проекты, поэтому, наверное, не стоит сбрасывать со счетов. Вот. В целом, каждому из вас, несмотря на ваш тот или иной результат, я желаю удачи, успехов. Все проекты очень интересные, классные и достойны реализации в том или ином виде. Балнур, ты не почитала все-таки, сколько нужно этой хлореллы для того, чтобы очистить там какой-то кубометр воздуха. То есть нет этих точных подсчетов. Я бы все-таки посоветовала тебе просто выращивать хлореллу, выращивать спирулину, для того, чтобы это был наш казахстанский продукт, так как мы знаем, что это мощный антиоксидант. И он очень полезен и необходим нам, как биологически активная добавка. Екі онлайн білім беру жобасына байланысты айтар едім, сіздер бір-бірлеріңізді толықтырып тұрсыздар. Біріңізде жоқ нәрсе, екіншіңізде бар. Бірақ екі жобада маған сондай қатты ұнады. Өзімде осы білім саласына қатысы бар адам болғандықтан, әсіресе ауыл жастарын осы химиядан, математикадан тек қана білім беріп қана қоймай, математикадан болатын олимпиадада әсіресе білім беруде онлайн олимпиадалар өткізетіні өте қатты ұнады. Бірақ кішкене жетілдіру керек, мүмкін оған сертификат бере ма, мүмкін оған бір басқа да бір мөр басып, бір қақ, растау болу керек. Адам жеңіп алады, бірақ оған қандай стимул бар? Егер стимул болмаса, ол жай өз үшін қатыса ма деген сияқты, нақты бір критерий болу керек сияқты. Проект по туризму, он нужно его конкретизовать. А то размывается то ли шелковый путь, то ли стоянки. То есть место, где может турист отдохнуть и получить все набор услуг. То есть нужно нормально, четко конкретизовать, какого уровня стандарт, и это расписать детально, на это упор сделать. Куаныш и Акмарал, у них уже готовы. И аудитория, и вы уже только один шаг до реализации. А мне показалось, что у Балнур есть какой-то потенциал, над которым нужно поработать. Ну и, соответственно, Темирлан, тебе удачи в реализации твоего проекта. Ну, побольше информации надо собрать. 4-1 финалының жеңімпазы Ақмарал Бақытова. Енді алматылық студент жартылай финалда бас жүлдеге таласады. Әр демалыс күндері Хабар арнасында «Менің арманым» интеллектуалдық шоуын көріңіздер. И Ақмарал Бақытова выходит в полуфинал с 47 баллами. 47 балл, құтты болсын, құттықтаймыз.